1000 шақырымдық жол бірінші қадамнан басталады. Жақсылыққа апарар жолдағы тікенектер мықты адамдарды тәрбиелейді. Еш қиналмай тоғаннан балықты да шығара алмайсың. Бір ғасыр өмір сүр, бір ғасыр оқы. Жас кезіңде үйрен, қалай ексең, солай орарсың. Өмір шахмат ойыны сияқты, әр қимылыңнан сабақ ал. Уақыт ең жақсы дәрігер. Жақсылық жақсылықпен, жамандық жамандықпен қайтарылады. Не ексең, соны орарсың. 100 рет естігеннен бір рет көрген артық. Әр адамның жан дүниесінде жақсы із қалдырыңыз. Сенім алтыннан қымбат, бірақ оны қайтару қиын. Сүрінетін жерін кім білсе, абайлап жүреді. Күлімсіреуді кім білсе, бағындыруды біледі. Өмір айналатын дөңгелек сияқты. Бүгін жоғарыдан, ертең төменнен. Ақылды адам өзгенің тағдырынан сабақ алады. Қайталау білімнің анасы, ал жалқаулық өгей әке. Жұмыссыз жалқаулықтың қорғаны. Біреудің бақытсыздығы ешкімді үйретпеді. Колледжді бітіргеннен кейін сіз өмірді үйрене бастайсыз. Өзіңіз жасай алатын нәрсені басқалардан күтпеңіз. Біз бәріміз өмірдің мәнін іздейміз, бірақ ертең не боларын ешкім білмейді. Өтірікке сенгенше шындықты білген артық. Басынан бастап дауласпа, бос сөз айтпа. Жындылық әрқашан бір адамның ісі. Ақылды бас көп нәрсені ойлап табады, ал мойынсұнғыш ештеңені есіне түсірмейді. Ұлы адам басқаларға ашуланбайды. Отсыз түтін болмайды. Зерделі адамның ерекшелігі тамаша жауап табудан гөрі сұрақ қоя білуде. Жақсылық еткен шүкірлікті тереді. Бір сәт ашуға сабыр етсең, 40 күндік өкініштен сақтанасың. Білетініңнің бәрін айтпа, қолыңнан келгенінің бәрін жасама. Оқыған адам қайыршы болмайды. Желдің қайдан басталатынына алаңдамаңыз, желкеніңізді дайындаңыз. Кішкентай жетістіктерді байқағандар үлкен жетістіктерге жетеді. Төбеде де, төменде де кездескен адамдармен абай болыңыз. Шешім қабылдамағаныма өкінгенше, істеп өкінген жақсы. Басқалардың қателерінен сабақ алыңыз. Ерік бар жерде жол бар. Достық әдемі гүлдер сияқты гүлдей алады. Жетістікке жеткісі келетіндер жол табады, қаламайтындар себеп табады. Жаман өнімді қымбатқа сатуға болмайды. Жалғыз котлеттен гөрі достармен бірге нан жеген жақсы. Алтын жақсы, бірақ достар жақсырақ. Даңқ сабырлыларға келеді. Қозғалыс бұл өмір. Өмір бұл ойын, қосыл және ойна.